Қауіпсіздік басты назарда. Бүгіннен бастап Петропавлдағы көп қабатты үйлердің подъездері дезинфекциялануда. Тазалық шарасына пәтер иелері кооперативтері жауапты. Ал шаруаның қаншалықты талапқа сай атқарылғанын қалалық әкімдік өкілдері қадағалайды. Тақырыпты әріптесім Дана Сәлімқызы сабақтасын. Қолғап пен медициналық халат киген, беттеріне маска таққан. Бір-бірден шүберек пен сұйықтық шашқыш құрал ұстаған. Мамандар арнайы дезинфекциялық затты есік пен жақтауларға, терезелерге шашып, жүті сүртіп жүр. Петропавл тұрғын үй қызметі серіктестігінен Береке ықшам ауданындағы көп қабатты үйлердің 80% қарайды. Зарарсыздандыру шараларына 25 адам тартылған. Мамандар таң ата тұрып, кеш батқанға дейін өздеріне қарайтын үйлердің түгелін тазалап шығамыз дейді. Бүгіннен бастап біздің компания ТО жилищная служба подъездерге дезинфекция жұмыстарын бастады. Төтенше жағдайға байланысты. Бұл жұмысты біздің компания күнара жүргізіп отырады. Арғашанда дезинфекциясы, мынау үйлердің есіктерін, терезелерін және перилаларды бәрін дезинфекциясы протирать етіп отырмыз. Дихлор деген реактивпен. Петропавлда көп қабатты үйлердің саны 1000-нан асады. Қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімі мамандарының айтуынша, баспаналарды зарарсыздандыру жұмыстарымен пәтер иелерінің кооперативі айналысуы тиіс. Мероприятий по борьбе с коронавирусом. Елімізде төтенше жағдай жарияланғаннан бастап тиісті қауіпсіздік шараларын қолға алып жатырмыз. Адам көп жүретін орындарды жіті тазалап отыру қажет. Бұған көп қабатты үйлер де кіреді. Осы орайда әрбір кооператив өзіне қарасты нысанның іші мен маңайында зарарсыздандыру жұмысын ұдайы жүргізіп тұрулары қажет. Айта кетейік, жұқпалы вирус металда 3, пластик беттерінде 5 күнге дейін, ал әйнекте 96 сағатқа дейін сақталады екен. Сондықтан дезинфекциялау жұмыстарын жиі өткізген жөн. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.